Атырауда кәсіби міндеттерін дұрыс атқармаған дәрігерлерге сот жаза кесті. Құрманғазы аудандық стационарының инфекционист дәрігері мен анестезиолог-реаниматологы 2020 жылдың аяғына пневмония және қан диабеті диагнозымен ауруханаға түскен науқасқа тиісті медициналық көмек көрсетпеген. Ақ халаттылардың кәсіптік міндеттеріне ұқыпсыз қарау салдарынан науқас қайтыс болған. Күдіктілердің кінәсі жәбірленушілердің, куәлардың, сарапшылардың айғақтары мен және комиссиялық сот медициналық сараптаманың қорытындысымен дәлелденген. Сот үкімі бойынша дәрігерге 2,5 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған. Бірақ рақымшылық жасау заңына сәйкес олар түрмеге қамалмайды. Сотталғандардың жәбірленушілердің пайдасына 8 миллион теңге моральдық өтемақы өндірілді. Сотталушыларға дәрігерлік қызметпен айналысу құқығынан айыру жазасы тағайындалды отырып, бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Алайда қазақстан республикасының ұлтшылдығына байланысты рақымшылық жасау жөніндегі заңның негізінде олар бас бостандығынан айыру жазасынан босатылды.